саламатсыздар ма құрметті студенттер бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы мехатроникалық жүйелердің құрылымы және жіктелуі деген тақырып бүгінгі тақырыптың негізгі басты сұрақтарына тоқталатын болсақ ол стратегиялық басқару деңгейінде қозғалысты жоспарлау деген бірінші сұрақ екінші тактикалық деңгейдегі жоспарлау деген екінші сұрақ осы негізгі сұрақтарға бүгінгі тоқталатын боламыз жүйе мағынасы әртүрлі контекстте қолданылатын және ғылымның әртүрлі саласында кең таралған ұғым болып табылады жүйе ол система белгілі бір тәртіп бір келкі деген мағынаны білдіреді бұл жағдайда нәтижесінде материя энергия және информация берілетін яғни ә, жинай, жинайтын бер, беріліп бір операцияны іс әрекетті орындауға қабілетті құраушылардың белгілі түрде өзара байланысқан жинағы яғни жүйе деп аталады кей жағдайда жүйені құраушы бөліктер табиғаты жағынан әртүрлі болады мысалы электрлік химиялық механикалық және биологиялық қазір мысал ретінде біз мысалға компьютерді сыртқы жады ретінде қатқыл магниттік дискіде жинақтаушы винчестер қолданылады қатқыл магниттік дискідегі жинақтаушы яғни винчестер техникалық жүйе болып табылады ол табиғаты әртүрлі элементтердің жиынынан тұрады мысалға дәлілірек айтатын болсақ ол бірінші алюминий немесе керамика қорытпасынан жасалған бетіне ферроқорытпа жағылған дискіден тұрады екінші магниттік бастиек блогынан тұрады үшінші дискіні айналдыру және бастиекті басқаруға арналған электроқозғалтқыштан тұрады үшінші электрондық басқару блогынан тұрады яғни контроллерден осылардың барлығы жүйеде энергия және ақпараттың түрленуі жүреді шындығында электрлік энергия механикалық энергияға түрленеді яғни диск және бас тиек қозғалысқа келтіріледі осымен қоса бір уақытта бұл қозғалыстарды орындау үшін информация немесе және түрлену жүреді бұл жүйеде информацияны сақтауға жазуға оқуға мүмкіндік береді бұдан жылу энергиясын алуға болады себебі жұмыс кезінде қатқыл магниттік дискідегі ә, жинақтаушы корпусы қызады микроэлектрониканың және электрондық қондырғыларды жасау технологиясының дамуына байланысты микроэлектрониканы және есептеу техникасы құралдарын қозғалысты басқаруда қолдануға мүмкіндіктер туды бұл міндетті басқарылатын қозғалыстарды орындау болып табылатын механикалық және электрондық екі құраушы бөлімдерден тұратын микроэлектрондық мехатрондық жүйелерді құру мүмкіндігін берді жоғарыда келтірілген қатты магниттік дискідегі жинақтаушы мехатрондық құрылғысының мысалы болып табылады жапондық болжауларға сәйкес болашақта барлық машина қондырғылар мехатрондалып мехатрондық қондырғылар адамдар өз қызметінде қолданылатын қарапайым аспаптар болып табылатын кең сұраныстағы заттар болып табылады мехатрондық жүйелерді компьютермен басқаратын машиналарды құру пайдаланумен айналысатын ғылым саласы мехатроника деп аталады мехатроника пәні келесі түрде мысалға тұжырымдауға болады мехатроника электрондық электротехникалық және компьютерлік құраушылар мен дәлдік механикасы түйіндерін синегетикалық бірігуіне негізделген сапалы және модульдер жүйелер мен машиналарды және олардың функционалдық қозғалысын интеллектуалды басқаратын жобалау және өндіруді қамтамасыз ететін ғылым мен техниканың саласы интеллектуалдық басқару жасанды интеллект теориясы есептеу техникасының қазіргі заманғы ақпараттық және программалық құралдары теориясы негізінен басқару болып түсіндіріледі осы анықтамадан мехатроника техникалық жүйелерді құруда жаңа тәсілді ұсынып отыр дәрлік айтсақ энергетикалық және информациялық ағынның бар болуы және өзара байланысын ескеру синегерия деген сөздіге тоқталатын болсақ синегерия ол грек сөзінен аударылған жалпы мақсатқа жетуге бағытталған ә, біріккен әрекет мехатроникада энергетикалық және ақпараттық ағындар берілген қозғалысты іске асыруға бағытталған Қара, бағытталғандығын қарастырылады мысалғы бастапқыда мехатроникалық жүйелерді жобалау синегетикалық тәсілді ескере отырып жобаланады мехатрониканың негізгі объектісі бір басқарылатын координата бойымен қозғалысты орындайтын мехатрондық модульдер болып табылады робототехникалық жүйелердің құрылымы функционалдық түрде роботтардың құрамына келесі түрде негізгі элементтер кіреді шығыс буыны мен жұмыс органы бар орындаушы механизм орындаушы құрылғылар басқару жүйесінің ақпараттық және программалық құралдары информациялық өлшеу жүйесі коммуникациялық жүйе әрі қарай роботтарды құраушы әрбір элемент біршама толық сипаттаалатын болады мұнда роботтардың элементтер мен робототехникалық жүйелердің өзінің функционалдық белгіленуін орындаудағы өз орындары және робототехникалық жүйе элементтерінің өзара байланысын көрсететін боламыз орындаушы механизмге тоқталатын болсақ орындаушы механизм өзінің жұмыс органын берілген қозғалыстағы орындауға арналған механикалық жүйе ол нақты қосымшаларға байланысты орындаушы механизмдер құрылымы ә, тұтынатын қуатты және әртүрлі пайдалану сипаттамалары бойынша ажыратулары мүмкін егер манипуляциялық роботтың орындаушы механизмі алты басқарылатын еркіндік дәрежелі жұмыс органы бар көп буынды манипулятор болса онда бинарлы буындар мысалы қақпақ электромеханикалық реле екі позициялы механизмдерді жатқызуға болады мысалы алдарыңызда көріп отырғандай робототехникалық жүйе құрылымының блок сұлбасы яғни блок схемасы көрсетілген онда сенсорлар мысалға компьютерлік басқару құрылғылары басқару командасы басқару сигналдары орындаушы құрылғылар орындаушы механизм сыртқы орта осының барлығының қалай байланысатыны көрсетілген яғни элементтерді үлестіру үшін жүйеге интерфейстік мысалға құрылғылар қосылған олар мысалға и бірден и жетіге дейінгі интерфейс деп арнайы қосымша сұлбалар мен құрылғыларды айтамыз интерфейстің негізгі міндеті түйістіру үйлестірімділік мәселелерін шешу яғни табиғаты жағынан әртүрлі болып келетін жүйе элементтері бір бірімен түсінісуі қажет егер мысалға мехатрондық жүйе адам оператормен басқарылатын болса яғни и бір интерфейсі адам машиналық интерфейсін болып табылады бұл интерфейстің негізгі міндеттері оператор яғни қолданушы мен мехатрондық жүйе арасындағы байланысты қамтамасыз ету болып табылады егер осы уақытқа дейін қолданушы интерфейсінде міндетті мехатрондық жүйені тиімді пайдалану болса онда қазіргі кезде қолданушы үшін ыңғайлылық қамтамасыз ету болып табылады осыған байланысты эргономика пайда болады эргономика деп отырғанымыз физика физиология және психология салалары білімдерін біріктіретін пәнаралық ғылым мысал ретінде ибір интерфейсі үшін монитор және пернетақта басқару қалқаны пульт қашықтан басқару тұтқарлары және тағы басқа жабдықтарын келтіруге болады ол ибірге жатады иә ал мысалға екі интерфейсі ол басқару әсерімен бірдей қозғаушы жетекпен қозғалыс модулін орындау үшін электр кедергі мен ә, тоқтарды басқарылуын ә, атауға болады басқару нақты бір сандық шығыс сигналдары негізінде қалыптастыру үшін қызмет атқарады Мысалы, 2 екі құрамында санал, сандық немесе аналыпты түрлендіргіштер ә, жетек үшін күшейту түрлендіргіштер құрылғылары кіреді мысалы тұрақты ток қозғалтқыштың арнаулы жиілігін қоректену көзі яғни ә, оны ажырату жиілігін реттеу арқылы өзгертуге болады ү үш интерфейс, әдетте мехатрондық берілістерді яғни ә, түйіндері мен құрылғыларды құрайды алдарыңызда көріп отырған суретте и 4 пен и 5 және и 6 ә, датчиктері яғни интерфейстер көрсетілген бұл өлшенетін кіріс физикалық көрсеткішінің электрлік сигналға түрленуін орындайды датчиктер бұл сезімтал элементтер яғни сенсорлар мен түрлендіргіштердің олардың жетектері мен жұмыс органдары сыртқы орта күйі туралы ақпарат береді электромеханикалық датчиктер мысалы акселометр, яғни осы арқыл, акселометр арқылы есептелінеді бұл датчиктің сезімталдық элементі серіппенің көмегімен аспаптың негізгі байланысқан инерциялық массасы бергіштердің яғни датчиктердің үш ә, түрін классын ажыратуға болады Аналықтық сигналды өңдеп шы... шығаратын аналықтық бергіштер дискілек сигналдардың тізбегін генерациялатын сандық бергіштер шығыс сигналдарды тек екі деңгейде болатын қосылған немесе ажатылған бинарлық бергіштер деп и жеті ретінде мысалға суретте көріп отырған ә, техникалық көру жүйесі пайдалануға мүмкін егер мысалға и төрт и бес сосын и алты интерфейстері аналог датчиктер арқылы қосылатын болса онда и жеті интерфейсін и жеті интерфейс аналогты сигналды түрлендіргіш болып келеді бұл интерфейстердің барлық аналогтық сигналдар компьютерге түсу алдында сандық сигналдарды түрлендіру тиіс мысалы и төрттен иа и жетіге дейінгі интерфейстер жиынтығы ақпаратты өлшеуіш жүйені құрайды. Төмендегі құраушылардан тұратын робототехникалық жүйелердің үрлен ірілендірілген құрылымы мынандай ол жетектен қозғалысты механикалық түрлендіргіштен және орындаушы механизмінен тұратын орындаушы жүйе берілген ақпаратты өлшеу жүйесін және коммуникациялық жүйеден тұратын басқару жүйесі робототехникалық жүйелердің типтері яғни олар автоматтық биотехникалық интерактивтік болып үш ө, түрге жіктеледі яғни ә, автоматтық деп отырғанымыз бізде ә, ол төрт түрлері бар автоматтықтың мысалға айтатын болсақ программалық адаптивті интеллектуалды және торапты. одан кейінгі биотехникалық иә yeah. биотехникалықтың өзі үшке бөлінеді командалық көшірмелі және жартылай автоматты деп интерактивтінің өзі автоматтандырылған супервизорлы және диалогты болып бөлінеді мысалға осы жүйе робототехникалық жүйелер яғни автоматтық типті жұмыс істеу кезінде Ә, оператордың қа, ә, қатыспауымен ерекшеленеді ә, бұл типте жататын программалық робототехникалық жүйе қатаң программа бойынша жұмыс істейді адаптивті робототехникалық жүйе сенсорлы датчиктер блогынан тұрады ә, мұнда басқара, басқару кешені өзгермелі жағдайларда оған бейімделіп жұмыс істеуі мүмкін интеллектуалды робототехникалық жүйе жасанды интеллект элементтеріне ие оларда сенсорлы датчиктердің дамыған жүйесі тез әрекет етеді және жағдайын анықтай біледі және қабылдай алады ортаның үлгісін құра алады өзінің ә, жаңағы іс әрекетін автоматты түрде шешім қабылдай алады сыртқы ортаның өзгерісін ескере отырып жұмыс істей алады тәжірибесін жинақтап өз іс әрекеттерінде талдау жасап жолымен ә, жақсарта алады Ә, нитораппен басқарылатын робототехникалық жүйе ол үйретілген яғни оқыталған ә, нитораптардан не немесе нейрокомпьютерлерден басқарылады интерактивті типті автоматтырылған робототехникалық жүйе ол автоматтық және де биотехникалық робототехникалық жүйе ретінде жұмыс істей алады орындалған операцияға байланысты жұмыс ретінде өзгерте алатын басқару жүйесіне ие ал супервизор деген сұраққа ә, жауап беретін болсақ ол басқару жүйесі бар интерактивті робототехникалық жүйе операция циклын автоматтық режимде орындай алады бірақ та бір операциядан басқа операцияға өту оператор командасымен адамның машиналық интерфейсі арқылы жүзеге асырылады ал диалогтыға тоқталатын болсақ ол басқарылатын робототехникалық жүйеде дамыған адам машиналық интерфейс жүйесі бар онда оператор мен робототехникалық жүйенің бірігіп басқару жөнінде шешім қабылдайды оператордың мен өзара байланысы арнайы тілде командаларды беру ғана емес ол жауапты алу арқылы командаларды дауыспен беруге де болады осы негізгі түрлері бақылау сұрақтарына тоқталатын болсақ мехатрониканың пайда болуына қандай факторлар әсер етеді деген бірінші сұрақ қандай қай бағытта бұрын пайда болды мехатроника ма әлде робототехника ма деген сұрақ үшінші синегетикалық бірігу ұғымының қалай түсінесіз деген сұрақ төртінші мехатроникалық тәсілдің жаңалығы неде болып табылады деген сұрақ бесінші орындаушы құрылғы не үшін арналған деген сұрақтарға берілген бүгінгі қолданылған әдебиеттер тізімі бүгінгі біздің берілген дәрісіміз өз мәресіне жетті құлақ салып тыңдағандарыңызға рахмет сау болыңыздар